Кімге қалдырып кетіпті оны? Көресің оны. Білмейсің ба, ол сенікі ма? Білмейсің, иә? Біздікі емес сияқты ғой. Біздікі емес қой деймін. Ішінде не бар екен? Давай көреміз, иә? Айша, біреу есікті тоқылдатып тұр ма? Жүр барып кіріп келейікші. Кім келіп тұр екен? Кім бар екен? Қап-қараңғы ғой. О, мынау не, Айша? Коробка. Біреу коробка тастап кетіпті ғой. Кімге тастап кетті екен? Бізге. Саған ба? Иә. Көреміз ба? Иә. Давай. Аласың ба? Аласың ба? Кішкентай екен. Көтере алмаймын. Қазір мен саған көмектесемін. Ашып көреміз ба, ішінде не бар екен? Иә, ашып көрейікші. Вау, ояқ болды. Кім әкепті, Айсенай? Айша, Кім кім ол? әкепті? Білмеймін. Білмейсің бе? Мә, саған не тастап кетті екен Айшаға? Сақты мама. Біз ашып кетіп жатырық, бірінші көріп алмаймыз кімдікі ол. Кімге берді екен, саған ба? Может, саған емес шығар ол. Маған. Апарып бере салайық, біздікі емес сияқты ғой. Біздікі ғой. Точно біздікі ма? Жоқ. Сәлем, достар. Менің коробка қалдырып кетіпті биыл. Есінің алдына. Иә, ол саған қалдырып кетті ма? Иә. Мә, ішінде не бар екен? Иә. Көреміз ба? Иә. Давай, мен саған көмектесемін. Иә, мынаны тарт, мына жіпті тартамыз. Давай, давай. Жоқ, просто тарт. Тарт былай. Деп. Көрші, ішінде не бар екен? Ба! Әкел, келесі тағы мынау не екен? Шарик. Шариктар ма? Көрсет. Йогурт. Йогурт. Сосын? Маршмеллоу. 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 Сен жақсы көресің ба мынаны? Иә. Так, розовый, да? Сен жақсы көретін. Мә, қалай біліп қойған? Мынау не? Көрсетші достарына. Мынаны қараңдар, йогурт. Тағы не бар? Мынау кім? Кола мен досы. Ашып көрейік та ананы. Қазір тұра тұр. Давай, ішінде коробка не бар екен бірінші көріп алайық. Сосын ашып көреміз. Шарики, вкусные, да, шарики? Мен андай. Асықпа, тоқта. Мә, шал. Мармелад. Мынау не? Пластилин. Сен жақсы көресің, иә, пластилин? Мынаны қара, қандай көп ішінде бар, иә? Пластилин. Ақ пластилин. Ва, мә, сен пластилиннен неше түрін жасайсың ғой? Саған күшті көп пластилин қалдыр. Вау! Не қатты кепті закорка. Ол не анда? Мә, кім ол? Закорка, лабибу закорка. Тағы не бар? Киндер сюрприз. Киндер? Принцесса ма? Кім ол анау? Андай Мяу. сюрприз көрсетші камераға. Мяу. А, мяу екен. Еще принцесса. Тоқта көрейік, тоқта көрейік. Мә, давай, келесің. Тағы да не бар? Оның ішінде не бар екен, Айша? Открой. Қазір көреміз, қоя Давай, сал. қоя Тағы не сал. бар екенін көрейік. Көріп алайық, коробканың ішіне не салыпты? Анда не? Ой, ой, нечестно. Қазір көрсетші бізге. Ой, ой, чайка маған кім отырған соған салатын сондай ғой. Мә, лақтырып ойнайсың ба? Тағы чайик. Мә, бұл шарикпен не істейді екен, Айша, сен білесің? Деу, чайик. Деу, киініп піш. Көрсетші мынаны қара достарына. Ішіне не шығады екен, қазір көреміз, иә? Иә. Бұл не? Деу, киініп сюрприз. Бұл не? Мынау қыз ашып Мә, қоямыз. сыртын көрсетші, Айша, ананы қара. Ішіне не шығады екен? Барби герл. Барби герл, мә, саған. Міне, браслет. Браслет. А, келесін көрсет. Сағыз екеу, сағыз. Қайсысы көрсетші? Қандай сағыз? цвет? Былай не цвет? Сосын былай, былай, былай сындыратын ма? Қандай цвет ол? Екеуміз жейміз, иә? Айша, мынау қандай вкус? Клубника. А мынау? Лимон. Мә, екі сағыз күшті. Екеуміз жейміз, иә? Хорошо. Көрсетуді ұмытпашы. Қандай вкуспен? Арбуз. Арбуз. Сен жақсы көресің бе арбузды? Мә. Тағы не бар? Вау, арбуз сосок. Вау, мынау пластилин. Саған көп нәрсе алып келіпті ғой, Айша, қара. Иә. Вау. Қой қояйық. Давай ашып көреміз. Қайсысын ашамыз, Айша? Давай. На. Давай. Ашып көрейікші. На. Мына жақта қайшымен ашшы, мына жерде скотч бар екен. Давай. Қайшың қайда сенің? Міне. Ашамай. Ақырын, мына жаққа. Кес. Вау. Аш, ішіне не шығады екен? Көре ал. Мә, саған алтын шықты ғой, Айша. Алтын жұмыртқа. Алтын жұмыртқа. Алтын жұмыртқа. Еще наклейка. Кім ол наклейкада? Көме имамов. Мә. Ана аш, аш давай, ішінен не шығады екен? Жұмыртқа. Жұмыртқа. Давай, тісте. А, деп тістейміз. Қатты ма екен? Ішінде не бар? Қайсысы? Ой, мә, бірдеме шықты ішінен. Маршмеллоу. А, маршмеллоу. Бәрі маршмеллоу ма? Ойбай, көп қой. Жоқ. Болды ма? Вкусный ма? Айсен, вкусный ма? Давай, тағы не бар екен көрейік кел, Айша. Давай, пока мында қоя тұрайық екеуміз. Келесі көрейік не бар екен. Давай, көрейік не бар екен. Мынаны аш қайшымен, аша ғой. Бұл не, Айша? Қағаз. Мә, ат қағаз па? Иә. Сосын тағы не шықты? Кепка. Кепка. И девочка ма? Девочка. Мә, күшті ғой. Давай. Давай, келесі. Давай. Давай, мен саған көмектесемін. Мынаны бұрау керек екен. Ой. Мә, шығаршы, не бар? Ойбай, мынау кім? Айша? Барби Герл. Мынаның ішіне не шығады? Давай, ашып, ашып көр ішіне. Мына қара. Ой, анау Барби Герлдің шашы ғой деймін, Айша. Бұны не істейді екен? Суға салады ғой деймін, Айша? Суға салып не істейді? Мына су керексің, мама, давай. Давай, мен мынаған су алып келейін. Судың ішіне салып көрейік, иә? Мынау не? Ол жуындыратын ғой деймін, иә, Айша? Иә. Мынаны суға салады қазір кукланы, иә? Айша, біз мынаның ішіне су алып келдік, иә? Қазір кукламызды суға салып көрейік. Не болады екен, көрейік. Саламыз, иә? Давай. Давай, көрейік. Полностью сал. Күшті болады, иә? Сен былай жуындырасың. Жуындыратын ғой деймін, иә? Иә, жуындырады. Жуындыратын ма? Мынаны қара. Мынаны қара, үстінде несі өзгеріп отыр. Жушы. Жуып көрші. Кете ме? Қатты-қатты не тағы. Мә. Ары қолыма жағылып жатыр уже. Жағып берсін, иә? Иә. Міне, суға сал да, қара, жуып-жуып таста. Мынаны қара, ой, Айша, қара қолымды. Мен екеумізге сүтті бек. Кел, кетірейік. Полностью кетіру керек, иә? Түрін бәрін жуу керек. Айша, қара, кукламыз қандай болып шықты. Айша, мынаны қара, кукламыз қандай. Суымыз қара, қандай фиолетовый. Еще тупием. Қайсы? Қайсы, давай, туфлиін, шапкасын кигіземіз. Мынаны қара, шашын кигіземіз, иә? Вау, принцесса болып шығады сразу. Әке, киімін кигізіп беремін саған. Еще мынаны. Юбкасы бар екен, иә? Юбкасы. И? Мынаны туфлисін. Әдемі екен, иә, туфли? Мама. Мынаны қара, Айша. Давай, киндер пиш жасақ. Мә, Айша. Киндер кім бар айттық. Киндер санасын ба? Ішінен не шығады екен? Аспасын мама. Дәу екен, иә, киндер, Айша? Кішкентай не? Ой, мә, қатты ғой, Айша. Қаттысына кетті, иә? Ё-моё. Пухата қалды ма? Ой. Мама, может, келмейміз бе, давай? Пап-суп. Не ол? Суп. Пап-суп. Сосын? Пап-суп мынандай ойыншық. Мынаны қара. Мынау кім? Кукла. Принцесса ғой деймін, иә? Мә, сен қайшымен бәрін кесе саласың, иә? Атында. Атында туады депті. Иә. Қайсы достарына көрсетші, не болып шықты? Қоян. Тоқта, қазір ашып, былай ашып берейін. Не бол? Достарына көрсетші, Айша. Қобақ. Куроми ғой ондағы. Мә. Ой, куроми сияқты. Саусақтарын шығар. Мынау кім? Каукичи. А, қолбақ па мынау? Шығар саусақтарыңды. О! Ой, бір саусағың қайда кетіп қалды? Кетпей қалды, иә? Жоғалтып алдық бір саусағын. Қайда жоғалып қалды? Міне, міне. Давай. Мә. Потом кигіземіз. Мяу деп. Мә, күшті ғой, мягкий екен. Ой, кігізетін. Лақтырып ойнай ма? Иә, давай лақтырамыз, иә? Давай, қазір құрастырайық, ашайық ішін бірінші. Иә. Давай. Давай. Айсен супер болды, енді қандай ойлайды андан? Көрсетші қалай ойнайды. Алла. Давай. Вау! Молодец! Ура, Айша! Ура! Айша, не ашайын деп жатсың? Сағыз. Көрсетші маған да, достарына да көрсетші. Қандай сағыз бұл? Арбуз. Давай, мен саған қазір ашып берейін. Көрейік. Қоян. Қоян. Артындағы тұз қапты. Мә, Айша. Мына қара, мынау былай ашылады екен. Ішінде көп екен, Айша. Мына қара. Мә. Ой, спасибо. Қайсы дәмін көрші? Қазір көрейік. Жұмсақ екен, иә? Дәмі күшті екен, иә, Айша? Келесі видеода біз не түсіреміз? Косметика бояймыз, мен подружкам келеді. Достарына не дейсің? Пока. Сосын коммент жазып ұмытпаңдар. Лайк басуды ұмытпаңдар. Ұмытпаңдар.